Ассалаумағалейкум достар, сіздер мен Солбаяқ Флэш және де достар, бүгін біз тағы да странный аккаунттар, забагный аккаунттар және тасталып кеткен олдовский бірінші пропусктарда ойналған аккаунттарға обзор жасаймыз. Және достар, алдыңғы конкурс, алу конкурсын достар әлі де жалғасады. Ең активный подписчикке ошым осы айдың соңында сол алу персонажын сыйлайтын боламын. Достар, конкурстың шарттары ошым лайк басу және осы видеоға астына комментарий қалдыру, арнаға тіркелу және достар өздеріңіздің арттарыңыздан достарыңызды әкелу керек. Қанша дос әкелесіңдер соған байланысты болады. Айдың соңында мысалы ең көп әкелген үшін подписчикке алып персонаж берілетін болады. Ал енді мен видеома қарай кеттім. Енді мен бірінші аккаунтқа келдім, және де бұл аккаунтты көріп тұрғанда заброшенный аккаунт, 30 күн бұрын кірген, және де мен изучи деп профиліне кіретін боламын. Достар, бұл 30 күн бұрын кірмеген, одан да көп күн бұрын кірмеген олыпский аккаунт, соңғы рет 2018-де кірген достар. Ал енді пропусктарын қарайтын боламыз, және файрпасты бірінші пропусктан бастап ойнайды достар, сатып алынған бірінші пропусктан достар, қараңыздар, ең алғашқы 7 пропуск алынған достар, ең алғашқы 7 пропуск, соңғы рет 2018-де ойнаған, және де бұл аккаунттың кірмегеніне примерно 2 жыл болып қалды достар. Ең старый аккаунттар олдовский аккаунттардың бірі, мен бірінші рет көріп тұрмын мұндай аккаунттарды. Самый странный және де ерекше аккаунт, ең алғашқы 7 пропуск достар. Ал енді мен келесі аккаунтқа қарай кеттім достар. Енді мен келесі аккаунтқа келдім, және де бұл аккаунт бәріне таныс деп ойлаймын. Бұл Султан Прослоумет, соның аккаунты достар. Султан Преслома, үшін ең Free Fire-да ең донатер аккаунт, ең самый көп ақша салынған аккаунт деп ойлаймын. Пропусктарын өздеріңіз көріп тұрғанда 20 мың, 10 мың, 50 мың, 23 мың достар, 123 мың, 20 мың, 30 мың, 50 мың, кілең 158 мың кристалл салынған пропусктың медалі сатып алынған достар. Самый жирный аккаунт дейді ол достар, сондай аккаунттың бірі Султан Пресло, в общем, қате айтсам, комментарияда ұстап кетеміз. Өте керемет аккаунт, ал енді мен келесі аккаунтқа қарай кеттім. Мен келесі аккаунтқа қарай келіп жеттім достар, және де достар, бұл жерде ID-на қарап үш олдовский екенін білуге болады. 30 күн бұрын кірген, 158-ден басталып тұр достар. Ең басында ойнап бастаған игроктардың бірі, енді изучи деп профиліне кіретін боламын. Достар, изучи деп профиліне кірсек, көріп тұрғандарыңызда тек бірінші пропуск ойналған достар. Тек қана бірінші пропуск. 28 медаль жинаған, және бірінші пропуск сатып алған, және сол бірінші пропусктың сеті тұр достар. Бұндай аккаунт кімде бар десеңізші достар, ешкімде жоқ қой бұндай аккаунт. Самый, в общем, заброшенныйдың аккаунты ғой достар. Тек қана бірінші пропуск ойнағанда соны ойынды тастап кеткен достар. Нәжде даже нет тенденции деп тұр, достижениялардың ешқайсысы шығып тұрған жоқ достар. Ал енді мен келесі аккаунтқа әрекеттім. Так достар, енді мен келесі аккаунтқа келдім. Келесі аккаунт 24 күн бұрын кірген, және де уже граффитиіне қарап затқа үлгіледі, на фонына авасына қарап олдовский екен достар. Бұл аккаунт деген заброшенный еді, бірақ жақында қайтадан ойнап бастаған. Себебі қарасаңыздар, бірінші екінші пропуск қана сатып алынған достар, одан кейінгі пропусктар көбісінде жоқ деп ойлаймын. Даже бұл самый заброшенный аккаунттардың тағы да біреуіне жататын болады. Первый, второй пропуск алынған тек, одан кейін осы 2020-да қайтадан ойнап бастаған көріп тұрғанда, 2028 айдың 14-інде қайтадан ойналып бастаған достар. Бұл профилінде ешқандай ерекшелік жоқ, тек қана бұл заброшенный аккаунт болған достар, қайтадан ойнап бастаған аккаунттардың бірі. Ал енді мен келесі аккаунтқа кеттім. Так достар, енді мен келесі аккаунтқа қарай келдім. 58-ші левел екен, 30 күн бұрын кірген, және де мен изучи профиліне кіретін боламын достар. Профиліне кірсек, мына жерде файрпас жоғалып кеткен біріншіден достар, забагный. Екіншіден бұл 2019-да ойнаған, соңғы рет 1 жыл бұрын, ровно 1 жыл бұрын ойнаған, және де біз достар, бұл жерде пропуск жоқ болса, неге бұда пропусктың киімдері тұр үстінде? Мысалға маскасы пропусктікі, және де штаны пропусктікі достар. Бұл забагный аккаунт, және странный кішкене, потому что ешқандай ойында ойналмаған, бірақ бұда екі түрлі пропусктің маскасы және неде трикосы бар. Ал енді мен келесі аккаунтқа қарай кеттім. Мен енді келесі странный забагный аккаунтқа келдім. Бұның ешқандай странысы жоқ достар, бұл тек қана жирный аккаунттардың бірі, және маймыл аккаунт көріп тұрғандарыңыздай.
бұл бір ютубердің аккаунты, достар, мен білмеймін кім ютубердікі, просто бұл аккаунттың ерекшелігі ешкімде жоқ, 142,000 медаль сатып алынған, ешкімде жоқ, бұғанда тек 1% игроктарда башар, даже 1% емес, одан да аз игроктарда 142,000 медаль сатып алынған, достар. Осыдан кейін қалай бұл странный болмайды, достар, сондықтан бұл аккаунт осы видеороликке кіріп отыр, странный забаганный немесе ерекше аккаунттардың арасына кіріп отқан себебі осы 142,000 медаль сатып алынған, достар. 142,000 медаль, ол қанша ақша дейсіздер ғой, достар. Достар, бүгіндікке осы странный аккаунттар үшін аяқталды десек те болады. Сіздермен болған мен сол баяғы Флэш, және де ұмытпаймыз, амандықта жүздескенше.